Қайырлы күн, құрметті ардагерлер, еліміздің қаһармандары. Бүгінгі кешіміз сіздердің құрметтеріңізге арналады. Ұлы жеңіске жарты ғасырдан астам уақыт өтсе де, қаншама ұрпақ ауысса да, бұл күн жадымыздан өшпейді. Батырларға мың тағзым. Этого праздника люди ждали 1418 дней. Ровно столько продолжалась Великая Отечественная война. Солдаты прошагали тысячи километров, чтобы освободить землю от фашизма. Сегодня в этом зале царит особенно теплая атмосфера. Почему? Потому что здесь с нами дорогие наши ветераны, на плечи которых выпало тяжелое бремя страшной войны. И только благодаря им мы с вами живем в мирное время, где нет места войне. Давайте стоя аплодисментами поприветствуем наших ветеранов и тружеников тыла. Победа в Великой Отечественной войне, гордость и слава всего нашего народа. Мың 1941 жылғы 22 маусымда Ұлы Отан соғысы басталды. Миллиондаған адамдардың өмірін қиған соғыс. Алып мемлекеттер мен қалаларды құртқан соғыс. Мәңгілік есте қалатын соғыс. Жыл сайын 9 мамыр күні біз жеңіс күнін атап өтеміз. Сұрапыл соғыс жылдарын еске алатын күн. Қуаныш пен мұңнан жанарлар жасқа толатын күн. Бостандық күні. Қаһармандығы мен ерлігін, батылдығын мәңгілік есте сақтайтын біздің ардагерлеріміздің күні. Қазақстан жері ұлы жеңіске елеулі үлес қосқан. Еліміздің аумағында 12 атқыш, 4 кавалериялық дивизиялары, 7 атқыш бригадалары, 50-ге жуық жеке полктар мен батальондар құрылған. Жауға атылған 10 оқтың 9-ы қазақстандық қорғасыннан құйылған. Республикамыздың аумағынан майданға 1.200.000 отандастарымыз жіберілген. 500-ге жуық қазақстандықтар Кеңес одағының батыры атағына лайық деп танылған. Соғыстың қайғылы жылдарында еліміз түгелдей нацистік қатер алдында тұрды. Біздің әкелеріміз бен аталарымыз жеңіске жетті. Бұл жеңіс барлығымыз үшін маңызды. Ардагерлер үшін де, жастар үшін де. Ұлы жеңіске жеткен күн қаншалықты алыстаса, біз үшін оның маңыздылығы мен мағынасы соншалықты өсуде. Сіздердің ерліктеріңізді мәңгілік есте сақтаймыз. А на утро шел дождь. Средь степей он шуршал. На рассвете коней мы седлали. Кто-то молился, кто-то просто угрюмо молчал. Отчий край мы навек покидали. Завязав в узелок горстку родной земли, ближе к сердцу вложил под рубаху. Я степные просторы оставил вдали, что близкий и родный так казаху. И верхами на запад сквозь брызг пелену, распрощавшись с роднёй, уезжали. Мы на ту распроклятую трижды войну, что позднее великой назвали.
За 5 лет прошли мы немало дорог, много верных друзей потеряли. Я в письме представлял себе между строк мать в торжественно брошенной шали. И когда поезда нас вдаль увезли, на прощание гудками рыдая, я сжимал в кулаке горсть родимой земли, память горькую отчего края. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Знать не можешь доли своей, может, крылья сложишь посреди степи. Вьется пыль под сапогами, степями, полями, а кругом бушует пламя, да бури свистят. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Выстрел грянет, ворог кружит, твой дружок в бурьяне неживой лежит. А дорога дальше мчится, пылится, клубится, а кругом земля дымится, чужая земля. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Край сосновый, солнце встает, у крыльца родного мать сыночка ждет. И бескрайними путями, степями, полями все глядят вслед за нами родные глаза. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Снег ли ветер, вспомним, друзья, нам дороги эти позабыть нельзя. Майдан шебіндегі әрбір солдаттың бір ғана арманы болды. Соғыста жеңіске жетіп, өз шаңырағына аман есен оралу. Туған үй, онда сені ең қымбат жандарың сарғая күтеді. Туған мекен, оның әр тау тасы саған ыстық. Бұл сенің топырағың, бұл сенің аспаның. Снова весь фронт раскален от огня. В лубе зенитки 3 ночи, 3 дня.
а в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Если останусь живым на войне, встречу с тобой я в родной стороне. Только пока я воюю, ты не забудь обо мне. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Юнкерсы кружат и небо в огне, думай, родная, всегда обо мне. Из-под небесья мне виден милый твой образ в окне. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в мажоре. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс. Бірде Бәкір Тәжібаев отбасылық әңгіменің үстінде отырып, өзінің қайненесінен Алияның батырлығы туралы оқиғаларды естиді. Өрімдей қыздың сондай батылдыққа барғанына тәнті болған ол, шабыттана түсіп, өлең шығарады. Кейіннен сол өлең жолдарына Сейдолла Бәйтереков Әлия әнін шығарады. Осылайша Әлия әні өмірге келді. Нева суларын сүйіп өскен, әсем гүлін құшаққа жиып өскен, жиып өскен, жиып өскен. Аққу құстың бейне бір баласындай, сұлу сазды жастықтан күйін кешкен, күйін кешкен, күйін кешкен. Әлия, батыр қызы сен халқыңнан. Әлия, ару қызы сен халқыңнан. Ерке құсы кең даламнан.
жарық, көз алмаймыз көркіңнен. Тоқтай қалып, тоқтай қалып, тоқтай қалып. Туған жердің төсінде мәңгілікке тұр ғой сенің жүрегің. Оттай жанып, оттай жанып, оттай жанып. Әлия, батыр қызы сен халқыңның. Әлия, ару қызы сен халқыңның. Ерке қозы кең даламның, кең даламның. Әлия, батыр қызы сен халқыңның. Әлия, ару қызы сен халқыңның. Ерке қозы кең даламның. Әлия. Береги құтты болсын. 14 сентября 1943 года группе бойцов 8-й роты 718-го полка 319-й стрелковой дивизии был отдан приказ овладеть и удерживать высоту в районе деревни Рубеженко. Бойцы выполнили свою задачу и на протяжении всей ночи удерживали и отражали атаки превосходящих сил противника. Их было 18, немцев более 200. Из 18 человек в живых осталось только 2. Сержант Константин Власов и рядовой Герасим Власин. Дымилась роща под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только 3 из 18 ребят. Как много их друзей хороших лежать осталось в темноте у незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Он не забудет, не забудет атаки яростные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Над нами мессеры кружили, их было видно словно днем, но только крепче мы дружили под перекрестным артогнем. И как бы трудно не бывало, ты верен был своей мечте.
незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Мне часто снятся все ребята, Друзья моих военных дней, землянка наша и наката, сосна сгоревшая над ней, как будто вновь я вместе с ними стою на огненной черте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Конверты на фронте всегда были в дефиците, поэтому письма просто складывали в треугольник. Что такое треугольник? Это обычный тетрадный лист, который сначала складывали справа налево, потом слева направо, а оставшуюся полоску вставляли в треугольник. Треугольникам всегда радовались, а вот прямоугольных листков боялись. Прямоугольными были похоронки, а иногда треугольное письмо, написанное перед боем, и прямоугольное после боя, приходили вместе. Әлесінде бөлді жұрт бөледі, ел басына қатер төнген жыл еді. Қимастарың қан майданға озады, қарсы айрылған аналардың жүрегі. Жасындағы кәріңде сыйладың бұл өмірде құдірет. Сыйларым ана деген тәңірге. Соғыс жылып кеттінің тірегі, соғыс мұзда қуанышты әрегін. Тұрды ана жолдасынан айырылып, тұрды ұшып тек қанонның күрегі. Жасындағы кәріңде сыйладың бұл өмірде құдірет. Сыйларым ана деген тәңірге. Өтеусіз жай қалама, борыш туған небір
өмірдір хан данада тірлік сеуіп келе жатқан дүниеге. Ей, адамдар, жол беріңдер анаға. Аналар, осындай сан мәрімде, осындай сан жасындағы кәрімде. Сенатын бол өмірде құдірет, сыйынарым ана деген тәңірге. Сыйынатын бол өмірде құдірет, сыйынарым ана деген тәңірге. В 1941 году на фронт ушел Алгадай, сын Джамбула. Священной вещью для старого Акына стала черная тарелка репродуктора. Изо дня в день оттуда лились невеселые новости. Однажды в голосе Юрия Левитана прозвучала особая трагическая нота. Был взят в блокаду Ленинград. Боль, сострадание, святой гнев вылились в стихи великого Акына. Для окольцованного врагами Ленинграда эти слова стали настоящей опорой для духа. Листовки со стихами Джамбула, переведенные на русский язык, расклеивались на стенах. Они звучали по радио. Люди повторяли их как заклинание. Ленинградты көрінім, мақтанышым сен едің. Не өзінің сүйкімді бұлағымдай көремін. Көпіріне қарасам, өркеш жарасқан шоқылардай көремін. Тірек болған еліме туым сенсің ең алғаш. Ленинградтың түріне жау аяғын сала алмас. Не өзінің қорыңдар, Ленинградтың ерлері, ұрпаққа үлгі болыңдар, заманымның өрлері. Ва қаһарман өренім, мақтанышым беделім, сырда тұрып аңғарам құтырған жау өрлерін. Сап-сап болып қол барар, қорғап сені ол қалар. Қатты майдан алда бар, жанышталар айдахар. Жетсін деймін сендерге жылқысындай өлеңім, қаласындағы Лениннің сайып қыран өренім. Светный туман. Споем веселей, пусть нам подпоет седой боевой капитан. Прощай, любимый город, завтра в море.
А вечер опять хороший такой, что песен не петь нам нельзя. О дружбе большой, о службе морской потянем дружнее, друзья. Прощай, любимый город, уходим завтра в море, и дальней порой мелькнется кормой знакомый платок голубой. На рейде большом легла тишина, а море окутал туман. И берег родной целует волна и тихо доносит баян. Прощай, любимый город, уходим завтра в море, и ранней порой мелькнется кормой знакомый платок голубой. И ранней порой мелькнется кормой знакомый платок Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка-молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. И смуглянка-молдаванка отвечала парню в лад: партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной. Ждет тебя дорога партизанам в лес густой. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. И смуглянка-молдаванка по тропинке в лес ушла. В том обиду я увидел, что с собой не позвала. О смуглянке-молдаванке часто думал по ночам. Вновь свою смуглянку я в отряде повстречал. Раскудрявый клен
смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, клен зеленый, лист резной. Я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, в дорогую подругу мою. Эта вера от пули меня темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою. Знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи. Вот и теперь надо мною она кружится. Ты меня ждешь и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится. И поэтому знаю, со мной ничего не случится. Соғыстың әйел жүрегіне салған жарасы жазыла қоймас. Бірақ бойын сыздатқан дертке қарамастан қаншама ана, қаншама жар, тұлымшақ желбіреген қаншама қыз аянбай тер төкті. Иә, қару ұстай алады деген әрбір ер азаматты майданға аттандырды. Елдегі ауыр жұмыстың барлығы нәзік жандардың мойындарында болды. Әйелдер егістіктерде, зауыт фабрикаларда күндемей түндемей қызмет етіп, тапқан таянғандарын майданға жіберіп отырды.
кестелі ақ жібек орамал, алыстан жолдаған сүйген жар, жауынгер жарым сен есің ал деп жазған оюлап хаты бар. Жауынгер жарым сен есің ал деп жазған оюлап хаты бар. Есің ал еркетай жазғыдан, қол қысып құшақтап аттанған, қаз дұшпан мейірімсіз жауыздан, аяма деп едің қасыққан. Қаз дұшпан мейірімсіз жауыздан, аяма деп едің қасыққан. Қаз дұшпан мейірімсіз жауыздан, аяма деп едің қасыққан. На границе тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь ласковых памятных встреч. И пусть со мной нет сегодня любимой родной. Знаю, с любовью ты не соломью прячешь платок дорогой. Знаю, с любовью ты не соломью прячешь платок дорогой. Ехал я из Берлина по дороге
1945 жылдың 24 сәуірінде Нұрмағамбетов батальоны жаудың табандық қарсылығына қарамастан Берлинге басып кірді. Олар сол кезде 450-ден астам жаудың көзін құртып, 1560 гитлерлікті тұтқындады. Бұл майданда майор Нұрмағамбетов жарақат алғанына қарамастан, майдан шебін тастамай, жауынгерлік борышын соңына дейін атқарады. Жадымда жаңғырып, жалаулы шақтар, жасалып қараймын, алауға мәңгі, жаралы сарбаз, жанары оттай, алаудан сол сәт жарқ ете қалды. Отта күндер, от кешкен жылдардан, ерліктің жыры елге аманат. Отан үшін отқа да түскен, батырлық дастаны сағадат, сардарлардың даңқы жасасын, жайнасын қазақтың даласы, отанның адал баласы. Сағадат батыр жасасын, сардарлардың даңқы жасасын, жайнасын қазақтың даласы, отанның адал баласы. Сағадат батыр жасасын. Я смотрю на пламя вечного огня, на бронзовых солдатов, застывших с автоматом. Слышу я их крики, слышу сквозь года. Пулеметы к бою, всем в атаку. По огненным дорогам и руинам казахстанский шел вперед солдат. За спиной Кубань и Украина, до Берлина шел наш Сагадат. Слава офицерам и солдатам, слава! Слава сыновьям родных степей, слава! Слава генералу Сагадату, слава! Патриоту Родины своей. Слава офицерам и солдатам, слава! Слава сыновьям родных степей, слава! Слава генералу Сагадату, слава! Патриоту Родины своей. Сардарлардың даңқы жасасын, жайнасын қазақтың даласы, отанның адал баласы. Сағадат батыр жасасын, сардарлардың даңқы жасасын, жайнасын қазақтың даласы, отанның адал баласы. Сағадат батыр жасасын, Сағадат батыр жасасын, Сағадат батыр жасасын. Расул Гамзатов написал стихотворение «Журавли» на родном языке. Позже Наум Гребнев перевел его на русский язык и опубликовал в журнале. Прочитав стихотворение «Журавли», возбужденный Марк Бернес позвонил Гребневу и сказал, что хочет сделать песню. Марк Бернес записывал «Журавлей», будучи тяжело больным. Он уже с трудом передвигался. И тем не менее, 8 июля 1969 года сын отвез его в студию звукозаписи, где артист записал песню с первого дубля. К сожалению, эта песня стала последней в его жизни.
В этой песне каждому погибшему солдату найдется свое место, свой журавль в небе. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи, я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Соғыстағы жауынгердің әр күні өмірінің соңғы күні болуы мүмкін еді. Бірақ сарбаздарымыздың жеңіске деген ұмтылысы, құлшынысы оларды тек қана алға жетеледі. Және еліне, ата-ана, сүйген жар, ана мен бала, бауырына деген сағыныш ұлдарымыздың намысын қайрап, күш қайрат берді. Ерлеріміздің, офицерлеріміздің батырлығына шексіз алғыс.
деген жарқын тілекпен халқымыздың бейбіт күнін күзеткен, бар өмірін арнап туған отанға офицерлер сүйеді ыстық жүрекпен. Әлемдегі бірі болып ғажаптың көк байрағы желбірейді қазақтың. Әскер шебі айбынымен сап түзеп, болсын мәңгі бейбіт заман азат күн. Офицер қаһарман жігер оты жанғандар, офицер жау жүрек намысты тарландар, офицер қырағы қыран құстай самғандар, офицер алға бас, офицер. Офицер қаһарман жігер оты жанғандар, офицер жау жүрек намысты тарландар, офицер қырағы қыран құстай самғандар, офицер алға бас, офицер. Асыл ерлер ел сенімін ақтаған, бабалардың өр рухын сақтаған, батырлардың ерлік ісін жалғайтын, кейінгі жас ұландарды баптаған. Офицер қаһарман жігер оты жанғандар, офицер жау жүрек намысты тарландар, офицер қырағы қыран құстай самғандар, офицер алға бас, офицер. Офицер қаһарман жігер оты жанғандар, офицер жау жүрек намысты тарландар, офицер қырағы қыран құстай самғандар, офицер алға бас, офицер. Көптен күткен жеңіс көктемі келді. Бұл байтақ еліміздегі соғыстың соңғы көктемі еді. Ол ерекше көктем болатын. Күн шуағы шашылған, қызылды жасылды гүлге оранған бейбітшілік көктемі. Дәл қазір көпшілігіміз біле бермейтін Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған соғыстың соңғы көктем әні. Жасыл таудың бөктері, қарларда мынау ойларда, жап-жасыл болып көктеді, соғыстың соңғы көктемі. Жасылмен бояп қойған ба, соғыстың соңғы көктемін, қуанда бірақ алмады, сонау бір үйді шеттегі, қуанда бірақ алмады, сонау бір үйді шеттегі. Соғыстың соңғы көктемі, көп болды нұрын төккелі, жап-жасыл анау аспанда, аспанда сері көктеді. Жасылмен бояп қойған ба, соғыстың
шеттегі. Шұғылатырды көп меңе, қызғанып гүлін жасырып, қылтанақтарды гүлдеді. Жасылмен бояп қойған ба, соғыстың соңғы көктемін, қуанда бірақ алмады, сонау бір үйді шеттегі, қуанда бірақ алмады, сонау бір үйді шеттегі. Жасылмен бояп қойған ба, соғыстың соңғы көктемін, қуанда бірақ алмады, сонау бір үйді шеттегі, қуанда бірақ алмады, соғыстың соңғы Отанды қорғау азаматтық парыз. Осы қағиданы бойларына берік сіңдірген Жас ұлан республикалық әскери мектебінің жас сарбаздары айбынды аталарын құттықтауға арнайы келіп отыр. Мектепке Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы, армия генералы Сағадат Нұрмағамбетовтың есімі берілгені жас ұландар үшін зор мақтаныш. Құрбан еткен жерім деп, көрмейікші зардабын енді азаптың. Ғасырлар аңсаған азаттық деп қанша жан армандарын жыр еткен мен қазақпын. Көтеріп намыс ұраны, айтайық елдің жырын. Бірге туды желбіреп көгімде, туған елдің төрінде, қыран құлсым қалықтап самға. Жеңістерге жалға алға, нұрлы таңға. Мәңгі туды желбіреп көгімде, туған елдің төрінде, қыран құлсым қалықтап самға. Жеңістерге жалға алға, нұрлы таңға. Мәңгі Ақ жарқын сезілген адалдығы көзінен, аналардың арнасы біз боламыз. Қаһарман, қақ жарған, қара қылды сөзімен, даналардың жалғасы біз ғанамыз. Кеудеде соққан жүректе, тілекте жұмыр білекте. Бірге туды желбіреп көгімде, туған елдің төрінде, қыран құсым қалықтап самға. Жеңістерге жалға алға, нұрлы таңға. Мәңгі туды желбіреп көгімде, туған елдің төрінде, қыран құсым қалықтап самға. Жеңістерге жалға алға,
Жеңіске жету үшін қазақ елі елеулі үлес қосты. Сол кездегі біздің батыр аталарымыз бен апаларымыздың ерлігі мен сабырлығы бүгінгі бейбіт өміріміздің бастауы болды. Аспанды торлаған қара бұлт сейілді, көкте қыран қалықтады, жүректерде үміт оты жағылды. Сіздерге, асқақ рухты батырлар, бүгінгі ұрпақтан мың тағзым. Великая Отечественная война стала суровым испытанием для всех народов нашей страны. На алтарь победы были положены огромные жертвы. Однако победа стала настоящим торжеством человеческого разума и свободолюбия. Все меньше ветеранов приходит 9 мая к вечному огню. Но мы ни в коем случае не должны забывать эту войну. И поэтому эти песни всегда с нами, как свидетели, как живое напоминание. И мы надеемся, искренне надеемся, что этого больше никогда не повторится. Низкий вам поклон, дорогие наши ветераны. День Победы, как он был от нас далек, как кассета тучем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник сереною на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. У мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник сереною на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы